Бүгін біз өзен-мұнай-газ қауіпті жұмыстарды рәсімдеу үшін электрондық наряд допускі жүйесін енгізіп жатырмыз. Наряд допускын қалай құру туралы сіздерге түсіндіріп өтейін. Ал енді біз электрондық наряд допускыны бастаймыз. Құру батырмасын басып, түрлерін таңдаймыз. Жоғары қауіпті жұмыстар, жұмыстың түрлері, отпен орындалатын жұмыстар, сақтау. Бұл жерде бөлімшелерді таңдаймыз және цехты. Бөлімшелерді таңдағаннан кейін жұмысты жүргізуші, топтық қондырғы шебері аты жөні жазылады. Орындауға рұқсат етілген жерге жаңағы жасалатын от қауіпті жұмыстар. Жұмысқа жіберуші, цех бастығы, жауапты көздеуші, цех бастығының орынбасары. Содан кейін сақтау келесі бөлімге өтеміз. Келесі кезең дайындық іс-шаралары. Бұл жерде жасанды интеллект арқылы толтырылады. Электрондық наряд толтырылды, енді бекітуге жібереміз. Маған электрондық наряд допуск хабарламасы келіп түсті. Сонымен танысып, қол қоятын боламын. Сосын жұмысшыларға нұсқама жүргіземін. Жігіттер, 81-93 скважинасының сағасында техника және өрт қауіпсіздігін қатаң сақтауымыз керек. Электрондық наряд допускі хабарлама келіп түсті. Нұсқаулықпен таныстым, қол қойдым. Жұмыс барысы аяқталды, нарядқа қол қойылды. Қабылданды. Басқа ешқандай ақау жоқ па саға ауыстырғанда? Жоқ. Жұмыс барысы аяқталды, нарядқа қол қойылды. Нәтижесінде қағаз құжат айналымы азайып, келісу уақыты қысқарды, қауіпсіздік талаптарын бақылау жақсарды және адами фактордың әсері төмендейді. Осымен біздің электрондық нарядымыз жабылды.